Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы пән және оның зерттейтін сандары. Негізгі ұғымдары C++-тың қосымша мүмкіндіктері, құрылымға тиесілі құрама функциялар мен операциялар. Дәрістің мақсаты объектілі бағытталған программалау пәнін зерттейтін нысандары мен негізгі ұғымдарын қарастыру. Объектіге бағытталған программалау бұл программаны жазудың жаңа бағыты, яғни қазіргі кездегі үш парадигманың бірі. Программалау тілдерінің өзгеру қарқыны өте жылдам. Қазіргі таңда программалау тілдерінің саны көп, және жыл сайын жаңа тілдер пайда болуда. C++ объекті бағытталған программалау тілі программалау тілдер арасындағы бәсекелестіктің нәтижесінде пайда болды. Аз уақыт ішінде математикалық кітапханасы әлсіз және желілік программалауға арналған тілден объектілі кітапханалар кластар кітапханасымен алмасқан күшті тілдердің біріне айналды. Объектіге бағытталған программалау мынадай негізгі үш сипаттамаға ие. Бірінші, олардың өзіндік қасиеттері бар. Осы қасиеттерді әртүрлі әдістермен өзгертуге бейім. Екінші, бірегей құрылымға ие және қасиеттердің мәндерімен ерекшеленетін объектілер класқа бірігеді. Үшінші, әр нақты объект класс данасы болып табылады. Объектіге бағытталған программалау тілдерінің барлығы дерлік C++-ты қоса алғанда мынадай үш тұжырымдамаға негізделген. Бірінші, инкапсуляция, екінші, мұралау, үшінші, полиморфизм. Бұл объектілі бағытталған программалау парадигмасындағы негізгі үш қасиет болып табылады. Инкапсуляция – мәліметтер мен функциялардың бірігуі. Класс олармен жұмыс істейтін арнайы мәліметтер типі болып табылады. Класста мәліметтер тек сол кластың функцияларына ғана қол жетімді. Мұралау – ағымдағы мәліметтер типтерінің негізінде мәліметтердің жаңа типтерін анықтауға мүмкіндік беретін механизм. Ағымдағы кластың мәліметтері мен функциялары мұралау класының мүшесі бола алады. Полиморфизм – әртүрлі әрекеттерді бір атпен беру. Объект қасиеті өз типіне сәйкес сұранысқа жауап беруі керек. Программалау тәжірибесі бойынша программалаудың технологиясындағы кез келген әдістемелік тәсілді басқа тәсілдерді қарастырмай қолдануға болмайды. Бұл объектігі бағытталған тәсілге де қатысты болып табылады. Объектілік тәсілді басқа әдіс танымдарымен байланыстыруға мүмкіндік жасайтын программалаудың объектіге бағытталған тілдері көп таралды. Сондай-ақ, объектіге бағытталған программалау тілдері ретінде Оберон тілін айтуға болады. Ол жоғары санап шығу құралдарынан басқа ешқандай объектілі құралдардан тұрмайды. Тіпті онда класты хабарлауға арналған жеке кілттік сөзде жоқ. Бірақ көптеген тілдер көрсетілген кішкене жиынтыққа осы немесе басқа да қосымша құралдарды қосады. Оның қатарында конструкторлар, деструкторлар, финализатор, қасиеттер, индексатор, көпше түрде берілген альтернативті мұрагерлік тәрізді интерфейс, класқа арналған операторды анықтау бар. Қазіргі кезде объектіге бағытталған программалау тілі келесідей синтаксисті құралдар жиынтығын ұсынады. Кластың өрістерімен және әдістерімен берілген хабарлама. Класты кеңейту механизмі – жаңа кластың бұрыннан бар кластың алдын ұрпақтарынан туылуы. Сондықтан объектіге бағытталған программалау тілдері тек жекеше мұрагерлікті ғана ұстанады. Үшінші, класты ішкі құрылымнан қорғау құралы көбінесе оларға Public, Private депті өріске және әдіске берілген қолжетімді модификаторы, кейде Protected, кей жағдайда одан да басқалары қолданылады. Төртінші, әр түрлі кластың сол бір айнымалы экземплярына рұқсат ететін полиморфты айнымалылар және функция параметрі. Және соңғы виртуальды әдістерді қолдану орнына берілген класс экземплярының полиморфты тәртібі. Көптеген объектіге бағытталған программалау тілдерінде
класстың барлық әдістері виртуальды болып табылады. C++ тілінде де басқа тілдердегі сияқты класс бұл мәліметтердің құрылымдық типі. Ол мәліметтер өрістерін және осы мәліметтер өрістерімен жұмыс жасайтын процедуралар мен функцияларды құрайды. Бұл процедуралар мен функциялар әдістер деп аталады. Программада класс типті айнымалылар қолданылады. Онда айнымалылар объект деп аталады. C++ тілінде басқа программалау тілдеріндегі секілді класс дегеніміз ортақ қасиеттері бар, объектлер жиынтығын сипаттауға арналған құрылымдық тип. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.